құрметті көрермен келіп жеткен әз наурыз құтты болсын сіздерге бүгін дәл осы мереке туралы бірнеше деректер айтып беремін ендеше кеттік кеңес кезінде бұл мейрам бейресми ғана тойланған себебі ол кезде билік көктем мерекесін атап өтуге тыйым салған 1926 жылдан бастап кеңес одағы кезіндегі халықтар наурыз мерекесін тойлай алмады бұл 1988 жылға дейін жалғасты қазақ халқының наурызды ресми тойлай алуына түрткі болған Мұқтар шаханов ол 1988 жылы қазақстан компартиясы орталық комитетінің бірінші хатшысы геннадий колбинге хат жазып наурыз мерекесін атап өтуге рұқсат беруін сұраған Шаханыф пен бір топ ұлт зиялылар жазған өтінішті сол кездегі министрлер кеңесінің төрағасы қолдап о омен қоса ө, қоғам қайраткері өзбекәлі жәнібекові те қолдаған екен шаханов кейін колбинге арнайы келіп наурыздың қазақ халқы үшін қаншалықты құндекенін айтып мерекені тойлауға рұқсат алуын сұрайды наурызды бүгінде көбіне мұсылман халқы атап өтетіндіктен бұл мирам ислам дініне қатысы бар деген оғым пайда болған жоқ наурыз мұсылмандардың түл мирамы емес мысалы бұл мерекені араб халықтары тойламайды тіпті ирак пен сирияда наурызды атап өтуге тыйым салынған екен түркияда 1991 тоғыз жылы ғана наурызды тойлауға ә, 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 салынған тыйым алынып халық мейрамды атап өтесі бастады наурыз мейрамы дегенде көз ә, кез келген халық өзінің ұлттық тағамын еске түсіреді мысалы қазақ бұл мерекеде арнайы наурыз көже пісіреді ал өзбектер сумалақ ауған халқы хафтмева жасайды екен бұларды бір ғана нәрсе байланыстырады бәрінде жеті түрлі тағам қол, ә, қолданылады ал әзірбайжанда бұл күні хафт син жасалады оған с әріпінен ғана басталатын жеті тағам қосылады екен ал кей елдерде наурыз күні жұмыртқаны түрлі түске бояп дастарханға қояды құрметті достар қызық болып жатса бізге лайк қойыңыздар міндетті түрде қазақ контентін қолдаңыздар өздеріңіздің пікірлеріңізді жаза беріңіздер біз әрі қарай кеттік наурызға қатысты түрлі наным сенімдер бар бұл мереке алдында қарыз қайтарылып барлық өкпе кешіру керек деп саналады сол кезде барлық қайғы өткен жылмен бірге кетеді деп сенген екен наурыз алдында әр отбасы үйін тазалап қажет емес заттарын лақтырған бұрын наурыз күні таң сәріні күтіп алу үшін барлық отбасы далаға шыққан екен шығу тегі тарих тереңінен басталу алатын наурызды ұзақ ғасырлар бойы әлемнің көп халқы назарына ілмей келді тек 2009 жылы 30 жылы құркекте ЮНЕСКЕ юнеско наурыз адамзаттың материалдық емес мәдени мұрасы тізіміне енгізген екен ал 2010 жылы біркен ұлттар ұйымы наурызды халықаралық мереке ретінде ресми түрде бекітті достар сіздер наурыз туралы қандайда да деректер білсеңіздер бізбен бірге бөлісіңіздер комментарий бөліміне жазыңыздар жаңа айтқанда қазақша контентті міндетті түрде қолдаңыздар бізге лайк қойыңыздар біз көп видео түсіре беретін боламыз